Жет адамның коронавирус жұқтыруына байланысты Шахтинск қаласы карантинге жабылды. Мұнда қоғамдық көлік қозғалысы тоқтаған. Жеке көлікпен де себепсіз жүруге болмайды. Павлодар қаласы да осындай күшейтілген карантинде өмір сүріп жатыр. Ал бірер сағаттан соң Көкшетау да толық жабылады. Аймақтардағы ахуалды Саят Дәулетжанұлы баяндасын. Павлодарда қоғамдық көлік тоқтап, қала айналасына 5 блок бекет қойылды. Кешеден бері осы бекеттерден кіріп шығатындар қатаң тәртіппен ғана өткізіліп жатыр. Жұмыс бабындағылар анықтамаларын көрсетулері тиіс. Шектеудің алғашқы күні осы бекеттерде кептеліс болды. Сағаттап тұрған жүргізушілерді дене қызуларының ұзақ тексерілгені мезі еткен. Өткені бекеттегі медицина қызметкерлері сынабы бар ескі құрылғыларды қолданған. Карантинге дайындық осалдығы көрініп қалғасын, қала әкімінің өзі шала тірліктің тігісін жатқызып әлек. Бұл бекетте пирометрлер бар. Дегенмен дәрігерлер бекеттегі кезекті тезірек өткізу үшін ескі құрылғыларды да пайдаланып жатыр. Дегенмен ол құрылғылар бір рет қолданғаннан кейін барлық санитарлық нормаларға сәйкес жуылып, залалсыздандырылады. Ал бүгін кешкі сағат 9-дан бастап Ақмола облысында карантин шарасы күшейтіледі. Ресми тіркелген такси қызметі мен халықтың тұрмыстық жағдайын қамтамасыз ететін көліктерден басқасы түгел тоқтауы тиіс. Төтенше жағдай режимін сақтау мақсатында тұрғындардың емін-еркін қыдырып жүруі шектеліп, тек дәрі-дәрмек, азық-түлік алу үшін ғана үйлерінен шығуына рұқсат етілмек. Полностью будет приостановлено. Барлық қозғалыс тоқтатылатын болады. Елді мекендер арасында есіл-қарсыл жүруге болмайды. Адамдардың көшеде жүруіне шектеу қойылады. Үй жануарларын қыдыртқанның өзінде үйден 500 метрге ұзап кетпеу керек. Жасы 65-тен асқан адамдарға үйден шығуға болмайды. Карантиннің күшейтілген түрі сәуірдің 25-ine дейін енгізіледі. Ал Қарағандыда қатаң тәртіп енгізілген алғашқы күндері мынадай көрініс көп болды. Қоғамдық көлік тоқтағанымен мекемелер арнайы жалдаған автобустарға адамдар жапа тарамағай жармасқан. Билік пен полиция жабылып жүріп, жұрттың бұл жүрісін тоқтатты. Дегенмен бүгіндері арнайы автобусқа кірерде анықтамалардың жіті тексерілетіні көбінің жүйкесіне әлі тиіп жатыр. Они не возят. Они меня вот выгоняют. Давай. Ал Шахтинск қаласынан кесел жұқтырған 7 адамның бірақ анықталғаны санитарларды састырды. Сондықтан ортақ карантин аумағында қала енді жекелей жабылды. Сонымен қатар Шахан, Долинка және Новодолинскийге де кіріп шығуға рұқсат жоқ. Өйткені бұлар Шахтинск қаласына қарасты елді мекендер. Енді бұларда қоғамдық түгілі жеке меншік көліктердің де жүрісі тоқтады. Жалғыз жолаушы болып таксиде ғана жүру рұқсат етілгендіктен мұндағы қозғалыс та сап тыйылған. Саят Дәулетжанұлы, Айзат Тұрғынбек, Николай Колесниченко, КТК.